Сізге кейде әлде қайда көзге көрінбейтін үлкен бір нәрсе бар сияқты сезілмей ме? Шынында да бар. Оның аты қараңғы материя. Қараңғы материя барлық ғарышқа таралған, оқыс жолын және барлық басқа галактикаларды қоршап тұр. Әлемде қараңғы материя көрінетін материядан төрт есе көп, бірақ біз оны ешқашан көрген немесе тікелей бақылаған емеспіз. Сонда ол туралы қайдан білеміз? Гравитацияның арқасында галактика жұлдыздарды отырғызып алған алып карусель іспетті. Құлап кетпес үшін жұлдыз мықтап ұстап тұруы керек. Осы тұста гравитация кіреседі. Әйтпесе ол ғарышқа ұшып кетеді. Бізге көрінетін барлық жұлдыздардың тартылыс күші галактикаларды біріктіріп тұруға жеткіліксіз. Жұлдыздардың бәрі каруселден ұшып кетуі тиіс. Алайда олар құламайды. Олардың көзге көрінбейтін арқан ұстап тұрғандай. Физиктердің пайымдауынша, бұл арқан көрінбейтін әлдененің гравитациясы. Сондықтан да қараңғы материя. Алыс галактикалардағы жұлдыздардың жылдамдығын қайдан білеміз? Доплер эффекті. Полиция көлігі ұзаған сайын сиренаны төмендей береді. Бұл эффект жарыққа да тән. Полиция радары жылдамдықты асырғанда ұстаса, астрономдар галактикалардың айналу жылдамдығын өлшейді. Осылайша көретін нәрсемізді көре алмайтын нәрсені зерттеуге пайдаланамыз.